Армысыздар, Алау телеарнасында жаңалықтар ақпараттық бағдарламасы студияда Мақтагүл Тәжімұханова. Биыл Қостанайға 140 жыл. Қаланы мерейтойына орай көшелер тәртіпке келтіріледі. Сәуірден бастап көшелерді санитарлық тазарту сенбіліктері өткізілді. Дегенмен оның нәтижесіне қала әкімінің көңілі толған жоқ. Гагарин көшесінен Веден трассасына дейінгі аумақ абаттандырылмаған. Қарбеков көшесінде болған оқиға сырттан қарағанда шеруге ұқсады. Жилет киген адамдар мен барлық қаланың коммуналдық жинау техникасы Қостанай әкімінің келуін күтіп сапқа тізілді. Бұның себебі шағын ауданның абаттандырылуы, нақтырақ айтар болсақ, оның болмауында. Бізде сайыстарды ұтып алған бүгінде 5 компания жұмыс істеуде. Бөлінген қаражат сомасы 2,7 миллиард теңге. Бұл бір жылға абаттандыруға. Бүгінде шамамен жартысы игерілді, бірақ соған қарамастан КСК шағын ауданында қаржы бұдан да жақсы игерілу керек. Яғни менің түсінуімде бұл санитарлық нормалар ең дұрыс сақталмайтын жер, дейді Қостанай қаласының әкімі Қайрат Ахметов. Санитарлық тазалықты өткізуді облыс әкімі де тапсырды. Архимед Мұхамметов бұған 2 ай уақыт берді. 15 сәуірден 15 маусымға дейін берілген мерзім аяқталды. Ал Гагарин көшесіне Веденская тасжолына дейінгі аймақ әлі де абаттандырылған жоқ. Ол үшін ДК мақсат жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауап беру керек. Бірақ қала әкімі олардың жұмысына көңілі толмады. Бұл жерде бәрінен бұрын аталмыш шағын ауданды дұрыс жұмыс істейтіндерге бөліп беру мәселесі тұр. Біз 2-3 күнде қарастырып шешім шығарамыз, дейді Қостанай қаласының әкімі Қайрат Ахметов. Енді мердігердің қателігін өздері де өзгелер де дұрыстайтын болады. Аймақты жинауға 300 адамдық күш жұмсалады. Әкімнің бұйрығы бойынша барлық мердігер ұйымдар қаланың барлық күші 2-3 күн ішінде аталмыш ауданды қалыпқа келтірулер керек. Кесу, шабу, тіркелмеген қоқыстарды жинау және абаттандыру бойынша барлық жұмыстар жүргізілетін болады, дейді Қостанай қаласының тұрғын үй коммуналдық шаруашылық, жолаушылар тасымалы және көлік жолдары бөлімінің абаттандыру және мемлекеттік кәсіпорындар секторының меңгерушісі Мирас Омаров. Шағын аудандағы тәртіптің қайта орнауын тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі қадағалайтын болады. Оларға көмекке полиция қызметкерлері келмек. Олар аймақ тазалығын бұрыннан да қадағалаулары керек еді. Бірақ олардың нәтижелеріне қалалық әкімдіктің көңілі толар емес. Енді полиция қызметкерлеріне жұмысты күшейту қажет. Қазіргі кезде жергілікті полиция қызметі қаланың санитарлық тазалығы бойынша жұмыс ұйымдастырды. Учаскелік инспекторлар абаттандыру ережелері бұзылған әр үй мен әр ұйымға кіретін болады, дейді Қостанай қаласының полиция басқармасының жергілікті полиция қызметі Башысының орынбасары Болат Тасов. Бұндай жұмысты полиция қызметкерлері енді күнделікті атқарады. Санитарлық тазалық аяқталған мерзімге дейін абаттандыру ережелерін бұзғандарға айыппұл салады. Өз кезегінде қала әкімі барлық ұйымдар мен мекемелерді Қостанай қаласындағы тәртіп сақталуына белсенді қатысуға шақырады. Қала мерейтойға әзірленіп жатқанда жергілікті экологтар жаңа қоқыс орындарын табуда. Экология департаменті рұқсатсыз қоқыс орындарына байланысты тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөліміне қатысты тексеріс жүргізіп, оларды қоршаған ортаға зиян келтіруге үшін айыппұл төлеуге міндеттеген еді. Алайда қоқыстар бұдан азайған жоқ. Бір жылдан астам уақыт бұрын жергілікті экологтар барлық қала бойынша апатты 19 қоқыс орнын анықтаған еді. Оларды жою бойынша жергілікті атқарушы органдарға жасалған өтінішке қарамастан жағдай айтарлықтай өзгерген жоқ. Бір жылда заңсыз қоқыс орындары азайды расымен де, бірақ тек 2-ге ғана. Енді олардың саны 17, дегенмен оларды алып тастауға ешкім асығар емес. Сол себепті департамент Қостанай қалалық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөліміне қатысты инспекторлық тексерісті бастады. Себебі қаланың тазалығына олар жауап береді. Бұрын экология департаменті тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімінде қоқыстармен жұмыс бөлімі бойынша тергеу іс-шараларын өткізген еді. 17 қоқыс орны анықталды. Олар барлық учаскелерде дәлелденді. Шамамен 10,5 қоқыс шаршы метрі. Мекеме аталмыш орындарды жоюға қатысты шара қолдануға кепілдік хат ұсынды, дейді Қостанай облыстық экология департаментінің экологиялық инспекторы Сергей Мукашев. Қоршаған ортаға шығын мен аталмыш орындарды жоюға қостанайлық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына 7,5 миллион теңге керек. Оның үстіне енді мәжбүрлі жағдайда. Олар заңсыз қоқыс анықталған жерлердің барлығын тазартулар керек. Мерзімі де шектелген 31 тамызға дейін. Алайда бұлардан бөлек экологтар заңсыз түрде тұрмыстық ғана емес, құрылысты қоқыстар лақтырып жатырылған жаңа жерлерді тауып жатыр. Рейдтік іс-шаралар барысында біз тіркелмеген қоқыс орындарды Киевская және Узкоколейная көшелерінің қиылысында айыппұл тұрағы бар жерде қоқыстарды байқадық. Біз көріп тұрғанымыздай, бұл жерде заңсыз қоқыстар, коммуналдық қалдықтар, құрылыс материалдары, аккумуляторлық батареялар, дөңгелектер және тағы басқалардың көп мөлшері бар, дейді Сергей Мукашев. Бұл қоқыс қалдықтарының қожайынын және қоршаған ортаны ластайтын жандарды табу қиын емес. Қоқыс арасында экологтар әскери билеттер, дәрі рецептілері мен қостанайлықтарға тиесілі басқа да құжаттарды тауып жатыр. Айтпақшы, қоқысты заңсыз лақтырған үшін әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Қоршаған ортаға өзіндік қоқыс лақтыру үшін әкімшілік жауапкершілік қарастырылған. Айтарлықтай үлкен. Біз жылдам түрде аталмыш қалдықтарды жекеменшігін анықтау бойынша шаралар қолдандық.
қабылданды. Біз тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жер қатынастары бөліміне қала әкімдігінің ақпараттық хат жаздық. Оның ішінде қазіргі кезде жауап алған жоқпыз және мекемеден аталмыш мәселе бойынша маман ұсынылмады. Экологтар жер кімге тиесілі екендігін анықтап жатырған уақытта қоқыс көпір маңындағы аймақта әлі жатыр. Экологтардың айтуынша, бұл олар анықтаған қоқыс қалдықтары бар жалғыз қоқыс орны. Алайда департаменттегілердің айтуынша, қоқыстардың саны бұдан да көп болуы мүмкін. Және егер тұрғындар оларды көрген болса, жергілікті билік органдарына оларды жинау үшін немесе экология департаментіне шағым түсіруіне болады. Қазір жарнамаға кезек береміз, осын хабарымыз ары қарай да жалғасатын болады.